Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Теміртау қаласы топан судың астында қалды. Толассыз жауған нөсердің кесірі кімге тиді? Елордада кезекті ауылшаруашылық жәрменкесі өтті. Қарағанды облысының тауар өндірушілері екі күн бойы астаналықтарға өз өнімдерін ұсынды. Шахарымызда бірінші шілде күні туған нәрестелерге домбыра сыйға тартылды. Теміртау қаласы судың астында қалды. Бір күннің ішінде толассыз жауған жаңбыр суы қаланың бірнеше көшесін басып үлгерді. Мөлшерден тыс жауған нөсер адамдардың жүріп тұруы мен көліктің қозғалысында қиындатып жіберді. Айналасы 2 сағаттың ішінде кәдімгі Венецияға айналған Теміртау қаласында күні кеше ғана осындай көрініс болған. 30 сантиметрге көтерілген жаңбыр суынан жеңіл көліктердің өзі әрең көрінеді. Жергілікті тұрғындардың да жүруі қиындаған. Ребят, походу на работу не попасть. Просто технодом на том берегу, а мы на этом. А здесь река сейчас. Ал жергілікті билік өкілдері бәрін мөлшерден тыс жауған нөсерден көріп отыр. Әйтпесе қаладағы су ағарлар толықтай тазартылған дейді. Дегенмен су 50 жылдан бері жөндеу көрмеген кәріз құбырларынан өте алмауы мүмкін деп отыр. Су ағарларды біз жылына 2 мәрте тазартамыз. Олардан ешқандай проблема жоқ. Бұл жерде 3,5 метр тереңдікте жатқан кәріз жүйесінен болуы мүмкін. Қазір біз анықтап жатырмыз. Бірақ ширек ғасырдан бері жөндеу көрмей тазартылмаған кәрі жүйесін қалыпқа келтіру шенеуніктер жуық арадағы жоспарда жоқ деп отыр. Себебі тереңде жатқан құбырларға жету үшін әуелі жолды қиратып, асфальтты қайта салу керек екен. Бұндай жұмыстардың қомақты қаржыны қажет ететіні де айдан анық. Сондықтан атқамінерлер бармақ үшін қимылдатқанша қарапайым халық қайық сатып алуды ойластырған жөн. Мирамгүл Салқынбаева, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы АК-159-да бір тергеу изоляторында сотталушы өз-өзіне қол салды. Денесіне шеге тыққан азамат қазір ауруханада жатыр. Владимир Подколзин есімді сотталушыны облыстық медицина орталығына остан 2 күн бұрын түнгі сағат 11-лер шамасында жеткізіпті. Қарауылдың қадағалауында жатқан азамат тергеу изоляторына бүгін шығарылады. Ал АК-159-да бір түрменің басшылары сотталушының бұл қадамға теміртордағы режиммен келіспегеннен барды деп отыр. Қарсылық білдірген азаматтың өзінің кеуде тұсына шеге тығып жатқанының бейне жазбасы да бар сөздерінше. Қазір айғақзат полиция бөлімінде тіркеліпті. Бізде видеосы бар. Видео бойынша басқа сотталушы оған өзін денесіне шеге тоға көмектесіп жатқаны көрінеді. Ешкім оған қысым көрсеткен жоқ. Біз ештеңе жасырып отырған жоқпыз. Ресми түрде оқиғаны тіркедік, жедел жәрдемді шақырттық. Қарағанды облысында соңғы 5 күнде 4 бала көп қабатты үйдің терезесінен құлаған. Олардың екеуі оқиға орнында көз жұмса, қалған екеуі түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері бұл жағдайлар ата-аналардың балаларды қараусыз қалдырғанынан болғанын айтады. Қайғылы оқиғалар Қарағанды Теміртау Абай қалаларында болған. Балалардың екеуі 5-ші қабаттан құласа, қалған екеуі 6-ші және 8-ші қабаттардан құлаған. Қазіргі уақытта қос бүлдіршін түрлі жарақаттармен ауруханаға жатқызылса, 2 бала мерт болды. Мұндай жағдайлар ата-ананың баланы қараусыз қалдыру салдарынан болды, дейді төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері. Ата-аналарға біз балаларға мұқият қарауға шақырамыз, балаларды қараусыз қалдырмау қажет, терезе алдында жиһаз болса, оларды алып тастау керек, немесе орындық, немесе төсек болса, ол балалар солар арқылы терезе алдына шығып кетуі мүмкін, москит торларына қатты сенбеу керек, оларға балалар сүйеніп құлаған жағдайлар болды. Терезелер бірнеше сантиметрге ғана ашылатындай қалдырып, арнайы бекіткіштер орнатуға жет. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына орай бас шаһарда кезекті аймақтық жәрменке ұйымдастырылды. Өткен демалыс күндері қарағандылық кәсіпкерлердің өнімі астаналықтарды бір қуантып тастады. Жалпы жәрменкеге 148 миллион теңгенің 152 тонналық өнімі әкелінген. Шаруа қожалықтарының өкілдері тиімді бағамен табиғи өнімдермен қоса бауырсақ пен қымыз фестивалі ұйымдастырылды.
Елордада өткен ауыл шаруашылық жәрмекесінің деңгейі мен сапасы жайында тілшіміз Айжарқын Сейсен баяндасын. Бұл күні Астанадағы Қазақстан спорт кешенінің маңы қарағандылық тауар өндірушілердің сауда алаңына айналды. Ауыл шаруашылық жәрменкесіне Қарағанды облысының барлық аудандарынан 80-нен астам шаруа қожалығының өкілдері келген. Ал қала тұрғындары мұндай жәрменкеге жылда келуді дәстүрге айналдырған. Себебі бұнда азық-түлік арзан, әрі сапасы да жақсы. Астаналықтар қалта көтеретін бағаны көптен көрмегендерін және қысқы мерзімге жинау үшін өте жақсы мүмкіндік екендерін айтады. Жәрмеңке ойдағыдай өтіп жатыр, бағалары тиімді. Бүгін сатып алмаған зат қалмаған шығар, бүкілден кішкенеден алдық, машина толы. Келесі ярмаркаға дейін жетеді. Жаңа бір қой алдым, жақсы, семіз, жәнте өлшеп береді екен. Жәнте білесіз ғой, ауылдың өнімі анандай саудагерлерден алмай, осылай ауыл жерден келіп алған жақсы деп ойлаймын. Сан емес сапа. Бұл жәрмеңкеге келген кәсіпкерлердің нұраны. Олардың айтуынша мұндай сауда тұтынушыға да, сатушыға да тиімді. Айта кетерлігі жәрмеңкеде азық-түліктің барлық түрі ұсынылған. Топырағы құнарлы, шөбі шибін, берекелі аймақ елордалықтарға 88 тонна ет, 19 тонна сүт тағамдары, 5 тонна балық, 12 тонна нан тоқаш өнімдері, 520 мың дана жұмыртқа мен 28 тонна басқа да өнімдер түрлерін ала келіпті. Жәрменкеде азық-түліктің кез келген түрін табаласыз, ал көкеніс мұнда тіптен арзан. Мәселен, бір келі қызанақ базарда 250-300 теңге тұрса, мұнда 150 теңгеге бағаланыпты. Ал бір келі қойдың етін 1200, сыйыр 1300, жылқы 1500 және балық 500-600 теңгеге сатып алды. Сондай ақ төрт түлік малдан өндірілген табиғи таза тағамға да тұрғындар тарапынан сұраныс бұлғыны арта түсті. Жанат Жүзбаев Қарқаралы ауданынан сүт өнімінің бірнеше түрін әкелген. Қымыз, май, ірімшік, қаймақ, жент, тіпті түйе мен ешкі сүтінен жасалған құрт та бар. Кәсіпкер аталмыш жәрменкеге осымен төртінші рет келіп отыр. Сонан 20 жылдығына орай осы жәрмеңкеге ат салысып, бір тонна қымыз, 200 кило құрт, 300 кило ірімшік, тағы да жент бар. Сондай-сондай әртүрлі продукция әкеліп осы. Халықтың сұранысы көп әрине бұл жақта. Бұл енді жаңағы нарық бағасынан арзан бізге. Бұл жәрменкенің тағы бір ерекшелігі бар. Шаруа қожалықтарының өкілдері тиімді бағамен табиғи өнімдермен қоса бауырсақ пен қымыз фестивалін ұйымдастырды. Ілкімді науқан барысында тұрғындарға дәм таратылып, облыстың өнер майталмандары мен шығармашылық ұжымдарының қатысуымен арнайы концерттік бағдарламада өтті. Құрметті ағайын, Астананың мерекелі мерей 20 жылдық тойына арнап Жаңаарқа ауданы атқасын бұрып арнап келіп отырмыз. Тегін бауырсақ, қымыз, Жаңарқаның қымызы жалпы Астанамыз бүкіл Қазақстанға әлім. Ендеше алыңыздар, дәм татыңыздар. Барлығы бүгін сіздер үшін астаналықтар тегін. Еліміз бойынша әр аймақтың тауар өндірушілерін қатысуымен өтетін апта сайынғы жәрменкелер Астана қаласы әкімдігімен азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында ұйымдастырылады. Қала тұрғындары жәрменкеде тауар өнімдерін нарықтағы бағадан 15-20% арзанға сатып алды. Жалпы ауыл шаруашылық жәрменкесіне 148 миллион теңгенің 152 тонналық өнім әкелінген. Енді дәл осындай Қарағанды облысының ауыл шаруашылық жәрменкесі күз айында өтеді деген жоспарда бар. Осы жәрмеңке негізінен Астана қаласының 20 жылдығына арналған, мерейтойға арналған шаралар аясында өткізілуде. Барлығы 150 миллион теңгенің товары бүгінгі күні Астана қаласының тұрғындарына арзан, енді нарықтық бағадан төменгі бағамен ұсынылып отыр. Енді мұндай жәрменке әр аптаның демалыс күндері, яғни 28 қазанға дейін ұйымдастырылатын болады. Онда Қазақстанның барлық өңірлері азық-түлік тауарларын арзандатылған бағамен сатады. Айжарқын Аспандиярқызы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ұлттық домбыра күні атап өтілді. Арбат сауда үйінің алаңына жиналған 30-дан аса өнерпаз көпшілік алдында елге етене таныс күйлерді орындады. Аталмыш шараны Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанаты, Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы және көшпенділер атамұрасы халықаралық қоғамдық қоры ұйымдастырған. Музыка.
Шахарымыздың Арбат сауда үйінің аланында 30-дан аса домбырашы бір мезетте адай, балбырауын және сарарқасында күйлерді орындап, көпшіліктің ықыласына бөленді. Сондай-ақ кез келген адам домбырада ойнау шеберлігін көрсетті. Шараға жиналғандардың арасында Ғабиден Мұстафин ауылынан келген Исмаил Дауытұлы да бар. Ол домбырамен 12 жасынан бастап айналысады. Исмаил төл өнерімізді ұлықтау үшін арнайы қатысып отырғанын айтады. Осы шара қазақтың домбырасын ұлттық аспабының дамуына әсер етеді. Ол қазір халық арасында рас болса да өтіне ұмытылып барыштан өнер болып келеді. Сондықтан осы шараға қатысқан себебім қазақтың өнері, төл өнері, төл аспабы болсын, дамысын деген ниетпен келген болатын. Бұл шара қоғамда ұлттық мәдениетпен бірегейлікті сақтау мен қайта жаңғырту идеясын одан әрі нығайту мақсатында өткізіліп отыр. Тұңғыш мерекені Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанаты, Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы және көшпенділер атамұрасы халықаралық қоғамдық қоры ұйымдастырған. Қазақтың күмбірлеген қара домбыраны насихаттау болып табылады, қайта жаңғырту болып табылады. Бұл жерде жиналған жалпы жастар негізінде, сондықтан да домбыраға деген махаббатты, домбыра өнеріне баулуды қазір көп ата-аналар келіп отыр. Жастайынан бастаған, 3-4 жасынан бастап домбыраға бере бастаған. Сондықтан да бұндай шара Қарағанды қаласында алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Шара соңында ең белсенді қатысушыларға естелік сыйлықтар табыс етілді. Еске сала кетсек, елбасының жарлығымен шілденің бірінші жексенбісі ұлттық домбыра күні деп белгіленді. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда бірінші шілде күні туған нәрестелерге домбыра сыйға тартылды. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы мен денсаулық сақтау басқармасы және салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қызметкерлері домбыра күні дүние есігін ашқан сәбилерге ырымдап қазақтың ұлттық музыкалық аспабын сыйлады. Бұл бастама қаламызбен қатар жалпы облыс көлемінде өткізілді. Бірінші шілде күні дүниеге келгендердің бірі Наталья есімді нәресте. Кішкентай Наташа Холкиндар әулетінің екінші баласы. Бүгінде Октябрь ауданындағы аймақтық акушер-гинекологиялық орталығында анасы Холкина Лариза баласының туған күні осындай айтулы күнмен тұспа-тұс келгеніне қуанышты. Бір топ адам құттықтап келіп домбыра сыйлаған үшін де дән риза болған ол барлығына алғысын білдірді. Өте қуаныштымын, мен бұлай болады деп ойламадым. Қазақтың домбырасын сыйға тартқан үшін ұйымдастырушыларға үлкен рахмет. Енді қызым өскенде осы домбырада ойнайтынына сенімдімін. Барлықтарыңызға рахмет. Бұдан кейін көпшілік облыстық перинаталды орталығына ат басын тіреді. Бұл мекемеде бірінші шілдеде 7 бала дүниеге келген екен. Солардың арасында ең бірінші туылған Сұлтан есімді азаматқа ұлттық музыкалық аспап сыйға берілді. Анасы Арман Айдана денсаулық сақтау басқармасына және салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығына барлық ұйымдастырушы мамандарға алғысын білдірді. Өте бір толқудағы сезімдемін, себебі ең бірінші перзентіміз. Көптен бері күттік, және де осындай елбасымыз енгізіп отқан мейрамда туғанына өте қуаныштымыз. Осындай бағдарламалар, мерекелер елімізде көп бола берсін, және де домбыра ол қазақ емес домбыра дейді ғой. Сондықтан да біздің осылай өсіп келе жатқан ұрпағымызға өте бір үлгі болатындай мереке деп білемін. Бұл шараларды денсаулық сақтау басқармасы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығымен және де Қарағанды облысы Қазақстан халқы ассамблеясымен бірігіп өткізді. Бастаманың басты мақсаты мемлекет басшысының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру, домбыра күнін атап өтуді көпшілікке насихаттау. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз жарлығымен шілде айының алғашқы жексенбісін ұлттық домбыра күні деп белгіледі. Бұл қазақ халқымыздың ұлттық мәдениетпен біргелікті сақтап, қайта жаңғырту идеясын төңірегінде топтастыруды мақсат ететін мереке. Бүгінгі сәбилердің өнегелі, өнерлі жолында домбыра жан серігі болсын деп осы акцияны өткізіп жатырмыз. Енді жалпы бүгін Қазақстан Республикасында ең бір тамаша
мерекелі, мерекелі күндердің бірі, және бірегей деп айтуға болады. Елбасымыздың жарлығымен тұңғыш рет домбыра күні мерекесін тойлап бастадық. Жалпы бұл әр мерекеге Қазақстан халқы ассамблеясы үлкен мән береді. Осы күндері әртүрлі іс-шараларды, акциялар осы елдің ішіне, ауылдан қалаға, анау елордадан әрбір елді мекендерге жетіп жатады. Бүгін Қазақстан халқы ассамблеясының елордадан басталған үлкен акциясы бүгін міне Қарағанды қаласында, Жезқазған өңірінде, Қаражал, Балқаш, жалпы Қарағанды облысының әр елді мекенінде осы үлкен акция жалғасып жатыр. Ұйымдастырушылардың соңғы аялдамасы Теміртау қаласындағы перзентхана болды. Ол жерде де бірінші шілде күні бірінші туылған Мағни есімді сәбиге домбыра сыйланды. Бір ерекшелігі нәрестені құттықтауға елбасының замандасы Омашев Қуаныш Мырза да келді. Теміртау қаласының құрметті азаматы барлық қарағандылықтарды айтулы мерекемен құттықтады. Енді бүгін барлық жерде елімізде барлық облыстарда осы мереке аталып өтіп жатыр. Бізде де Теміртауда бүгін осы мереке басталды. Домбыра деген қасиетті біздің аспабымыз ғой. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп айтылған. Сондай сөз қалған, мына ақын жазушыларымыздан сөз қалған. Ондай. Сондықтан да домбыра қазақ халқы үшін домбыраның орны ерекше. Домбыра тартқанда адам жадырайды. Домбыра тартқанда адам ішкі сырын айтады. Домбыра тартқан адам әуен тыңдайды. Сондықтан домбыраның жүрген жері жақсылық, береке деп айтуға болады. Биылғы жылы ұлттық домбыра күні алғаш рет тойланды. Енді бұл мереке жылда аталып өтіледі. Сондай ақ аталған акцияны да ұйымдастырушылар бір реттік еместігін жеткізді. Бұл шара енді жылда жалғасын табады. Айдар Дәуренұлы, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағандылық шенеуніктер өткен жылы аймағымызда орын алған көмір жетіспеушілігі мәселесі биылда қайталанбас үшін тұрғындарға қыстық отынды бүгіннен бастап сатып алуға кеңес береді. Аймақта бұқара үшін жоспарланған қатты отынды жеткізу көлемі өскен. Мәселенің мән жайын бақылауда ұстау мақсатымен Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Алмас Айдаров көмір сату орындарын аралап қайтты. Бүгінгі таңда барлық қоймалардың іші көмірге толы, бағасы сапасына қарай 7,5 мыңнан 14 мың теңге аралығында. Әзірге сатып алушылардың кезегі байқалмайды. Көмір жеткізушілер тұрғындар күз мезгілі келгенде ғана жаппай отын іздеп шарқ ұратынын айтады. Жергілікті басшылардың пікірінше жарты жыл бұрынғы отын жетіспеушілігі мәселесі тұрғындардың өздері дүрлігіп тудырған деп отыр. Оған қоса алып сатарларда халық арасындағы алаңдаушылықтың орын алуына кері әсер еткен. Биылда дәл сондай жағдай қайталанбас үшін тұрғындардың қажеттілігіне кеніштердегі көмір шығару көлемі 25% ұлғайтылған. Атқамінерлер тұрғындарға делдасыз көмір сататын орындардың бар екенін хабардар етуге кіріскен. Ол нүктелер бірінші шілдеден бастап қыстық отынды сатуда. Қарағанды облысында көмірдің сатылу, көмірдің халыққа көмірдің сату 1 миллион тоннаға жуық жоспарланып отыр. Бүгінгі мына сапарымыздың мақсаты қазіргі осы халыққа көмірдің сатып алу маусымының басталуы және қазірден бастап көмірді алуға болатындығын осы хабарды жеткізу. Қазіргі біз осы Қарағандыда негізгі үш тупик бар. Олардың барлығында қазіргі кезде көмір бар. Көмірдің бағасы былтырғыдай. Осы себептен халыққа айтамыз, қысқы мерзімді күтпей, мүмкін бойынша қазіргі кезден бастап осы көмірді ала беруге болатынын жеткіземіз.
Дей тұрғанмен баға көтеріп, халықты дүрліктіретін алып сатарлардың мәселесі әлі де өзекті. Қала тұрғыны Владимир Вершинин әкімдіктегілердің кенесіне құлақ асып, жаз басталғалы қатты отында жайлап сатып ала бастауды жөн көрген. Және де делдәлдердің қызметін жүгінбей-ақ өзіне қажетті аз мөлшермен өзі үйіне тасып жеткізуде. Поставщики нечестно ведут. Көмірді алып сатарлар халықты алдайды. Көмірдің салмағы бойынша өтірік есептейді. Жақсы көмір мен жаман көмірді араластырып сатады. Сол себепті де өзім тасып жатырмын. Бір-бір жарым тоннадан аздап қыс түскенге дейін қажетті мөлшерде үйіме жеткізіп алуды ойлап отырмын. Шенеуніктер әуре сарсан болмаудың алдын алу үшін қысқа отын мәселесін қазірден бастап шешіп тастауға кеңес береді. Алмас Айдаров бар көмірді өзге өңірлер алып кетпес үшін де басқа облыстардың әкімдіктерімен де жұмыс жасағандарын айтады. Көмір жеткізушілер биылғы жылы қатты отын барлығына да жетеді деп сендіріп отыр. Облыс бойынша делдалсыз көмір сататын 23 орын ұйымдастырылған, оның үшеуі Қарағанды қаласының өз басында жұмыс жасайды. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Қазақстанның үздік тауары 2018 облыстық байқауы өтті. Бұл шараға 80-ге жуық кәсіпорын мен жеке кәсіпкерлер қатысып, өз өнімдерін ұсынды. Атамекен аймақтық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырған шарада үздіктерді 3 номинация бойынша таңдады. Дәстүрлі көрмеге Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Алмас Айдаров қатысты. Ағымдағы жылы дәстүрлі көрме конкурсы әртүрлі саладағы өнімдердің көптігімен ерекшеленеді. Сондай бір ерекше тауар түрлі ағаштан жасаған өнімдер. Кәрім Ермек ағаштан жасаған жұмыстарын бүгінгі байқауға алып келген. Шебердің бұл кәсіппен айналысқанына 5 жыл уақыт болған. Бүгінде Ермек мырза осы кәсібін Шахтинск қаласында дөңгелете отырып, 3 адамды жұмыспен қамтып отыр. Оның айтуынша, кейінгі уақытта көп халықтың назары осы ағаштан жасалған ыдыстарға ауған. Сонымен қатар көбіне бұқара халық шеберге қамшы, ағаш ыдыстар, музыкалық аспаптарға тапсырыс беретін көрінеді. Алтыншылы осы Қазақстан Республикасына Қытай Халық Республикасына көшіп келгенбіз. Келгеннен бері әртүрлі жұмыстарды істедік. Содан осы бір 4-5 жылдан бері осы ағашпен жұмыс істеуді бастадық. Осы қазақ қолөнер жұмыстарын. Осы айналысқалы осы тағы 5 жыл болды енді осы жұмыспен айналысқалы. Бұл жұмыстың өзінде қиындықтары болады ағашпен. Енді ағашпен жұмысты өте қажырлықты, өте шыдамдылықты қажет етеді. Жеңімпаздар мына реттегі номинациялар бойынша таңдалып алынды. Өндірістік мақсаттағы үздік тауарлар, үздік азық-түлік тауарлары және халыққа арналған ең жақсы тауарлар. Осындай марапаттардың біріне Қарағанды фармацевтикалық кешені қол жеткізді. Бүгінгі таңда компания әлемдік жетекші өндірушілердің технологияларын қолдануда. Сондай-ақ бұл кәсіпорын отандық дәрілік заттарды экспорттау жұмыстарын арттыруда. Бұл біздің биылғы жылғы бірінші марапатымыз. Біздің кәсіпорын өндірісі тек әлемдік жаңа технологияларды қолданады. Жалпы айтқанда, дәрі-дәрмек өндірісі бойынша біз біраз жетістіктерге жеттік. Тіпті тауарларымызды шет мемлекеттерге де экспорттаймыз. Айта кету керек, Қазақстанның үздік тауарлар байқауы 10-шы жыл қатарынан өткізілуде. Облыстық байқау көрмесінің мерейтойында облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров құттықтау сөз сөйледі. Барлықтарыңызға бүгінгі шараға қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Осы байқауға бір адымдай атсалысып, қатысып жатқандарыңыз үшін алғыс айтамын. Мұндай шаралардың басты мақсаты отандық өнімдерді қолдау болып табылады. Биылғы жылы бизнестегі ең үздік бұқаралық ақпарат құралдарын анықтау үшін арнайы бизнес жаршысы номинациясы бекітілді. Осы жолы бұл марапатқа кәсіпкерлердің мәселесін белсенді түрде жариялап келген үшін бірінші Қарағанды телеарнасы ие болды. Сонымен қатар марапаттардың ретін Қарағанды құс, Ренмилк, Газплас компаниясы және де басқалары жалғастырды. Ал облыс әкімінің жүлдесіне өнім өндіру саласында жоғары жетістікке қол жеткізген Seven Refractories компаниясы ие болды. Енді жеңілпаздар жыл соңында Астана қаласында өтетін республикалық байқауда облысымыздың намысын қорғайды. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақ жыраулар поэзиясының алыбы Абылай ханның ақылшысы болған Бұхар жыраудың 350 жылдығына арналған мерейтойлық шаралар өз жалғасын табуда. Шаһарымыздың достық үйінде өткен Бұқарнаме мерекелік жиынға жыраудың ұрпағы Қабдол Самих Айтқожин арнайы қатысты. Шараға келген қонақтар мектеп оқушылары дайындаған көрме жұмыстармен жыраудың жинақ кітаптарымен танысты.
Қабдолса Михайт Қожин Бұқаржырау Қалқаманылының 7-ші буындағы туған жиені болып табылады. Бүгінде ұрпағы Дінмұхамед Қонаев атындағы Евразиялық Зан Академиясы кафедрас меңгерушісі, зан ғылымдарының докторы. Өзінің бабасы туралы мақала дайындап жатқан көрінеді. Материал ағылшын тілінде де жарияланбақ. Профессор Қарағанды облысына жасаған сапары үлкен әсер қалдырғанын атап өтті. Қазір Бұқаржырау районының әкімшілігі үлкен шара дайындап жатыр. Соған дайындыққа қазір бір энциклопедия шығады деп жатыр. Бұқаржыраудың өлеңдері шығады. Екінші томда Бұқар бабамыз туралы жазылған. Сондай-ақ Бұқаржырау Қалқаманұлының 350 жылдығына арналған мақалалар мен кітаптар жазылуда. Өз үлесін қосушылардың бірі Доски ауылының мұғалімі Ғалымтай Бақтияров. Ол 2010 жылы Қаржас Алтын Торы шежіресін 200 данамен жазып шығарған. Биыл көпшіліктің сұранысымен екінші томын жазған көрінеді. Мен 2010 жылы осы Исі алтын тордан тараған, Бұқаркен үйткені алтын тордан тарайды. Сондықтан алтын тордан тараған ұрпақтар жөнінде жаңағы шежіре жазып шығардым 2010 жылы, 200 кітап. Енді мінекей Бұқар бабаның 350 жылдығына қазір міне тағы да бір халықтың Бұқаркен тұқымдарының сұрауы бойынша, бүкіл алтын тордан тараған азаматтардың сұрауы бойынша тағы да қазір екінші бөлімін шығарып жатырмын. Шараға облыстың белгілі тұлғалары ақындар мен ғалымдар қатысты. Шақырылған қонақтардың қатарында жыршы термешілер, сыныбының жетекшісі Дидар Қамиев, Бұқаржыраудың 350 жылдығы эмблемасының авторы Амантай Ақышев, сондай облыстық аудандық Бұқарекен жырлайды байқауының жеңімпаздары мен мектеп оқушылары келген. Қонақтар назарына арнайы көрме мен кітаптар ұсынылды. Сондай жиын барысында баяндамалар оқылып қана қоймай, өзге ұлт өкілдері өз тілдерінде жыраудың өлеңдерін жатқа оқыды. Әжірқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.